дұрыстап, мойнымызды жақсылап айналдырамыз. Аха, оңға, солға, оңға, солға. Аха. Жүгіреміз. Ара қашықтықты сақтаймыз. Ара қашықтықты сақтаймыз. Сапқа тұрамыз. Тез. Мыналарың не? Бар болған ұшақ кіру жүгірдіңдер ғой. Сендер шаршап тұрсыңдар ғой. Сендердің физикалық қабілеттерің мықты болу керек. Ағай, бұлай жүгіре беретін болсақ, физикалық қабілеттеріміздің өзі әлсірейді. Так, Иманалінің құрметіне тағы да 2 круг. Оңға, бро, жылдам! Ара қашықтықты сақтаймыз. Апай? Срочно учительскийға келіңіз. Шұғыл жаңалық бар. Дана туды ма? Жандос ағай. Жақсы, қазір барам. Досым, дәл Жандос ағайдың сабағында әзілдемеш. Келесіде. Бізді қойып еш, қыздарды ойласай. Сәлеметсіз апай. Тыныштық па, не қолдай ағыз? Міне, ағайдың өзі де келді. Мектебімізге сес келе жатыр. Қазір 2-ші ауысым басталғанша олар да келіп қалады. Мектептің тазалығына кірісу керек. Апай, неменеге олар қайта-қайта келе береді? Өткенде ғана келген жоқ па? Жандос ағай, көп сөзді қойыңыз. Сізге асхана мен спорт зал. Қыздар, кітапхана, кладовка. Тоқтаңыз апай. Асханаға жауап беретін адам бар емес па? Оған мен неге жауап беруім керек? Жандос ағай, аспазшыға больничный сыйлаған кім екен? Жақсы, дұрыс. Енді бір мектеп болғасын көмектесуіміз керек. Оның үстіне асхананы маған бергеніңіз қандай жақсы болды. Онда мен барып іске кірісе берейін де? Жақсы апай. Жақсы, қыздар, сендер де кірсіңдер, я? Мен қайдан білем? Тағы да жүгіртіп қоятын. Кешіріңдер сенді. Балалар, мектебімізге тексеріс келе жатыр. Олар мектебіміздің тазалығын тексеретін болады. Мен асхана мен спорт залының тазалығына жауап берем. Егер сендер маған көмектессеңдер, бір апта сабақта қыздар волейбол, балалар футбол ойнайтын болады. Ауыр жаттығулардан әзірге мен сендерді босатам. Күшті. Неден бастайық, ағай? Мүмкін 2-ге бөлініп алармыз. Жартымыз асхананы, жартымыз спорт зал тазалайық. Бастайық ендеше. Аяқтарым сезіп жатқан жоқ, маған аяқтарым плотно ренжеді. Айтпашы, неге жүгіре береміз, тышаға қатып бүткіл сабақтан демаламыз десек. Еще тексеріс келеді дейді ма, каникул болса керісерек. Балдар, мынау бізге шанс сияқты. Қандай шанс? Не айтып тұрсың? Енді тексеріс тазалықты тексереді деді ғой. Мектеп тексерістен өтпей қалса не болады? Не болғанда анық зат қой, жауап тастайтын шығар. Иманәлі, маған ренжіп қалмадың ба? Жоқ, ренжіген жоқ мағай. Негіз бар ғой, осында ауыр жаттығулар бізге пайдалы. Бұның барлығы уақытша ғой. Қайта осындай жаттығулардың арқасында сен денең шынығады, жақсарады, денсаулығың мықты болады. Дұрыс айтасыз ағай, түсінемін да. Иманәлі не ғой? Сенде случайно тырнақ алатын жоқ па? Жоқ, не аласың? Ешкімге айтпай, ә? Анан директор апайдан тырнақ өсіп кетіпті. Директор? Соны тексеріс келеді. Менен тырнақ алатын сұрап еді ғой. Солай ма? Іздеп көрейін, болса айтам. Болды, келістік. Келістік. Киімді ауыстырып ал.
Ona же ана сценаға ағай, мынаны тексеріс көрсе не болады? Қиын болады. Давайте былай істейік. Осы жерден бөлініп алайық. Иманәлі, Диас, Нұрбақыт, сендермен бірге спортзалға барасыңдар. Қане шығамыз. Біз асханада қаламыз ба, ағай? Сендер балалар осы жерді тазалап бірден шығасыңдар. Ағай, ұлдарға айтыңызшы, біз жұмыс істеп тұрғанда жай қарап тұрады, олар да жұмыс істесін. Я, ағай, сіз бір кезде көмектеседі, сіз шығып кетсеңіз, бұларды таппай қаламыз. Балалар олай болмайды. Қыздарға көмектесеміз. Қыздар, сендер кім көмектеспейді, маған бірден айтыңдар. Жақсы ма? Спортзалда 20 круг айналып жүгіретін болады, түсінікті? Давайте іске кірісіңдер. Тексерістен аман-есен өткізіп алайық. Міне, қолына киіп ал, бүлініп қалмасын. аяжан сен шынымен бізді тазалайды деп тұрсың ба? Соны айтам, мыналарға біздің не қатысымыз бар? Сендер не ойлағандарыңды білмеймін. Егер көмектеспейтін болсаңдар, қазір-ақ ағайға барып, барлығын айтып беремін. Қалжың ғой арайлым, не болды соншама? Қазір 5 минутта тазалап тастаймыз. 5 минут деген аз болады. Кем дегенде мына асхананы 5 күнде жинап бітіретін сияқтымыз ғой. Ағай, спортзал үлкен ғой, қалай тазалаймыз? Я үлкен. Балалар былай істейміз. Спортзалдың 4 бұрышын 4-ке бөліп аламыз. Әркім өз бұрышын жинасын. Жақсы ма? Командаға бөлінеміз дейсіз ғой. Мә, ағай, бір апта футбол ойнашыңына келсін бар ғой. Әйтпесе жүгіріп шаршап кеттің бар ғой. Балалар, не істеу керектігін білесіңдер, керек заттарыңды алдыңдар, ұмытпаңдар. Бұл мектебіміздің абыройы үшін. Жақсы ма? Ал іске кірісейік. Даниэл? Қыздар, жігіттер, сендерде кусачка бар ма? Кусачка бар ма? Сенде кусачка бар ма? Жоқ. Кусачка бар ма? Жоқ па. Мәссаған. Мынау мен баяғыда жоғалтып алған аяқ киім ғой. Балалар білесіңдер ма? Мына аяқ киіммен мен талай чемпион болдым. Ағай,
Сіз осы қандай спорт түрінің мамансыз? Қандай жарыста? Мен 9 құмалақтың чемпионымын. Кроссовкиңіз неге жақсы сақталған десем, бірыңғай отырған екен сол құмала ойнап. Так, былай істейміз. Сендер екеуің душқа барыңдар. Артық заттар болса, жинап тастаңдар. Жақсы ма? Жақсы ағай. Даниял, жүр екеуміз мусордап қояйық. Оқушылары, беремін мен сендерге тамақтарын. Болден жүңдер ағайларға барып көмектесейік. Бір волонтер болды осы мектепке, даже волонтерлердің өзі бұлай көп жұмыс жасамайды. Өзіңнің мектебің ғой. Молодцы, жақсы. Жоқ апай, керек емес, әуре болмаңыз. 5 күн демалыс дейсіз ба? Әуре болмай аяқта қойыңыз. Асқаров, сен жай ма? Кешіңіз апай. Болды. Мынаны тексеріс көрсе, одан да жинап тастайық. Қоя тұршы, қолым жуып алайын. Не істейсің? Суат қойды! Қапақ кетті ғой! Өшір! Рахмет саған досым. Сәл болмағанда сыртқа жүзіп сағатын ек. Мынаны ағайға айтпай орнына салып жасап қою керек. Ешкім білмеу керек. Мошын жұмыс болды, Иә ағай, қолау үшін рахмет. Жүр кеттік, асханаға барайық. Даниял, кеттік. Кәс ағай, кәс! Даниял, дайындық қалай? Жақсы. Бәрі ойдағыдай ма? Иә. Ай, кусачка таппадым. Қаншама оқушының ішінен бір кусачек табылмады ма? Директор ренжитін болды ғой. Ағай, түсте бала жасасын да? Мен всегда солай істеймін. Сәлеметсіздер ма, қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Уақыт жоғалтпай онда тексеріс бастай берейік. Сіз ғой, директор? Мен дышағаймын. Мен сізге айтып жатқан жоқпын. Тыныш тұр Жандос. Иә, мен директор. Жоғары шығыңыздар. Жүріңіздер. Тексеріс қашан келеді екен? Мына тазалықты көріп бізді мақтаса екен. Айтпашы, мен өз үйімде бұлай жинамаймын ғой. Енді байдың қызсың ғой, енді тәштегі жинайтын қызметшілерің бар шығар. Тексеріс келген шығар, шығып көрейік та. Кеттігенше. Тексеріс келді, жүңдер асханадан шығып кетейік. Сендерде кусачка бар ма, кусачка? Оны не істейсің? Шашыңды алайын. Жүріңдер онда, коридорға шығайық. Тексеріс мұнда кірмейтін шығар, Кірмесін деп тілейік. Келіп душқа түсеміз десеші. Тез қайдағын айтпаш, тексерістің душқа түскен қашан көрдің? Екеуміздің басымыз қосылды ғой, любой нәрсе болуы мүмкін. Құрметті комиссия, мектебіміз 2003 жылы салынған. Бүгінгі таңда 800-ге жуық балалар білім алып жатыр. Сабақ барысын көрем десеңіздер мінекей. Кешіріңіз, апай. Біз сайыстен келіп тұрмыз. Акиматтан емес. Бізге артық ақпараттың қажеті жоқ. Бізге асхананы көрсетіңізші, асхана қайда? Сол жақтан тексерісті бастайық. Жүріңіз бағар. Мына жақта. Жүріңіз. Қараңыздар. Айнадай тап-таза. Тұра бергім келеді. Жаңа ауасы қандай күшті.
жүріңіздер, былай қарай. Анайс, салған тараканың қайда тіріліп қашып кеткен ба? Құмаш ойыншық қол, өзінде түсінбей тұрмын. Қателеспесем бұл бананның қабығы ғой дейм, Иә, бұл бананның қабығы ғой. Бұны біз әдейі қойдық. Мына жердің ауасы тазарсын, жаман газдарды өзіне сіңіріп алсын деп әдейі қойдық. Енді мамандардың ақылдасуымен, оказывается, банан бар ғой. Осындай шаң тозаңы бар бөлмеге қойсаң, жаман энергияны, негативтің бәрін өзінің бойына сіңіріп алады екен. Не қарасаңшы, қап-қара. Значит, бұл действует. Жазып алдыңыз ба? Қап, банан өтпей қалған ше. Сен екенсің ғой тастаған. Тарақанды да салғаныңды көріп қалып едім. Жаңа әзіл ғой, не болды? әзіліңнің арқасында ағай сөз естіп қалса қайтесің? Жарайды, енді өтті кетті ғой. Ана ағайлардың түрлеріне қараш, қорқынышты екен. Тексерісін адамдар өздері солай туып алма бір нәрсе ғой. Енді қай барады екен? Қызық болып тұр ше. Спорт залға қарай кетті, жүріңдер көрейік. Ал бисмилла. Жүре беріңіздер. Былай қарай. Енді спорт зал деген салауатты өмір салтын ұсынатын жер болғасын, біздің спорт залымыз үнемі айнадай тап-таза болып жарқырап тұрады. Былай қарай. Өте дұрыс айтады, жүріңіздер. Может, шығамыз сыртқа, су болып кетіп, кептірін алайықшы. Құрметті мама, мен негізі Жандос ағайға көмектесім келген. Бірақ мен кранды бұзып алдым. Не деп отырсың сен? Кеттік шығайықшы деймін. Қазір шыққанда көріп қалса ше? Көрмейді ешкім. Айттым ғой, олар уже келді. Шығуға болмайды бізге. Ал, құрметті комиссия, жүріңіздер. Бұл біздің спорт зал. Сен бұрыштағы шаңдарды тексеріп шық. Скамейкалардың астында бір қарай сал. Ал мен әзірге едендерді тексеріп шығайын. Ses по өзі. Спорт залдың әр бұрышын ескелеп, тіміскелеп жүр ғой, бірдеңені іздегендей. Иә, сеспіз. Бір иіс сезіп тұрған жоқсыздар ма? Не иіс бұл? Иә, сезіп тұрмын. Бұл иіс спорттық рухтың иісі. Бұл жерде біздің болашақ чемпиондарымыз дайындалады. Міне сол спортшыларымыздың маңдай терінің иісі. Сонда чемпиондардың маңдай терінен коланың иісі шыға ма? Кола? Иә, кола. Кола дей ма? Спорт залда кола қайдан жүр? Аға, екеуміз ішкеміз негізі. Бірақ та мен байқамай төгіп ағам. Ата-аналарымыз кола ішпеңдер деп бекерден бекер айтып алыпты ғой. Бәрін бөледі екен ғой. Ол денсаулыққа зиян болған соң айтылған ішпеңдер деп. Енді дұрыс ғой, Даниялдың денсаулығына қауіп деген төніп тұр ғой. Зато мектеп жабылып қалады, біз демаламыз күшті емес па? Сол ғой досым, әкесі бесті. Біз мына жақта қиналып жүрсек, Даниял барлығын өзі жасап қойыпты ғой. Сендерге дауа жоқ екен, я? Ағайды оласыңдар хотя бы. Міне, иіс осы жерден шығып тұр. Сонда сіздер спорт залға сусын алып келуге рұқсат бересіздер ме? Әлде қауіпсіздік ережесі сақталмай ма сіздерде? Кел, мына жазып алу керек. Тоқтаңыздар. Бұл қауіпсіздіктің алдын алу мақсатында жасалған дүние. Апай, айтсаңызшы, бұл менің авторлық методикам ғой. Мен спорт залдың әр бұрышына коланы әдейі сеуіп тастаймын. Сонда ол сізге қалай көмектеседі? Қалай көмектеседі? Енді өздеріңіз көріп тұрғанда бұл спорт зал. Бұл жерде мен сабақ өтемін.
баскетбол, волейбол. Біздің спортшыларымыздың аяғы тайып кетпес үшін мен әдейі коланы сүйіп тастаймын. Жарақат болмас үшін. Көрдіңіз ба? Мінеки. Иә, Міне, жарақат болмайды. шынымен жабыспақ. Алдын алам. Жазамыз ба? Жазыңыз. Кірмесе екен бізге, кірмесе екен. Ой, уайымдай өрмеш. Не істейді дейсің олар? Кірмейді бұл жаққа. Чота сезіп тұрым кіретін сияқты. Тасташ болып қалай шығып кетем, соны ақылдасайықшы. Міне, менің оқушыларым да келді. Балалар, келіңдер. Менің сөзімді растайтын осылар. Сұрақ көрсеңіз болады. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіңдер ме? Балалар, айтыңдаршы, ағайларың шынымен де дене шынықтыру сабағында кола төге ме? Иә, ағайымыз өзі сондай ысырапшыл адам. Бірақ ол біздің қауіпсіздігіміз үшін ысырапшыл болып жүр. Иә, ағай, ол біздің ағай. Жалпы барлық мұғалімдер бізді ойлап жүреді. Мінеки, алтындарым. Жақсы, түсінікті. Жарайсыңдар, балалар. Жандос ағай, қолымды қайда жуып болса болады? Спорт залдың душына жуып болсақ болады? Жүріңіз. Алыс сапардағы сағынышым, жамандықты жасыратын қорғанышым, досым. Жүріңіздер. Қазір, кешіріңіздер, 1 минут. Алло. Онда менде қазір келе ме? Қазір. Ұстазым менің ұстазым, өзіңмен өткен құшақ. Десеп тұрсыңдар. Онда не болған? Ағай, кешіріңізші, кранды бұзып алдық. Ағай, кранды бұзу негізі ойымызда болмаған. Не істейміз, а? Осында тексеріс келе жатыр ғой. Айттым ғой келеді деп. Так. Сендер осы жерде тұра беріңдер, рас ма? Қазір мен бірден ойластырам. Сантехник. Кешіріңіз, қолыңызды влажный салфеткамен сүрте салайықшы. Қол жуатын жер бар деп едіңіз ғой. Иә, бар ғой. Тем более біз сол жақта барып тексеруіміз керек. Иә, дұрыс қой, тексересіздер ғой. Ана жер бос емес. Мені көбейтпей апарыңыз. Не болып жатыр? Жандос ағай, жүріңіздер. Апай, кешіріңізші. Апай. Может, влажный, а? Есікті ашыңыз. Енді, Есікті ашыңыз дейміз. ағай, Сәлеметсіздер. Бұған не айтасыздар? енді бұл Бұл гидромассаж деп аталады. Біз мектептің атынан жарыстарға қатысамыз, сол үшін осылайынан гидромассаж аламыз. Иә. Дұрыс айтады, енді бұл балалар международный областной чемпиондар ғой. Мектеп мақтаныштары, спортсмендер. Сонда спортсмендеріңіз мектеп формасымен массаж ала ма? Иә, енді солай болса пайдасы жақсырақ тиеді дейді ғой. Оның үстіне заман дамыған, жүре берсең, көре бересің деп. Гидромассаж дейсіздер ма? Кезінде мен оқып жүрген кезде бұл кран істемей тұрған. Мен осы жердің түлегімін. Директор, ондай болса қорытындылайық, кабинетке қарай барайық. Иә. Былай қарай жүріңіздер. Не бүлдірдік? Білмеймін, плотно бүлдірдік. Ал жақсы, көп рахмет сіздерге. Иә. Жақсы апай, онда сау болыңыз. Мектептеріңіз керемет, оқушыларыңыз өте дарынды екен. Жақсы болыңыздар. Аман болыңыздар. Келіп тұрыңыздар. Жақсы. Негізі,
келмей ақ қойса да болады енді. Апай, тексеріс не деп айтты? Біз мектепті мақтаған болар. Қайдағы мақтаған? Не болған көріңдер ғой өздерің. Иә, біздің мектепте енді жабатын шығар. Қой, қайдағын айтпаңдар. Мектепті жаппайды, бәрі ойдағыдай өтті. Досым, бекерден бекер су болмаппыз ғой. Мә, қорқып едім, біздің кесірімізден мектебімізге зиян келеді ма деп. Сонда қалай мектептің барлық болған жағдайына қарамастан мақтап кетті? Маған да сол қызық боп тұр ғой. Директор апай пара берген шығар. Қайдағы пара? Мұндайды айтпаңдар. Мектепке келген комиссия біздің мектептің түлегі екен, сондықтан жолымыз болып бізге жақсы баға беріп кетті. Бұл деген біздің мектепке деген махаббат балалар. Мектепке ғашық болып қалған ба сонда? Ай, балалар. Апай, сонда сізге тырнақ алатын кусачка керек емес па? Түсінбедім. Жандос ағай, директор апайдың тырнағы өсіп кетіпті, соған кусачка керек деген еді. Мен раквина жөндеп келейін, қазір келем. Дышағай сериалының 5-ші бөлімі қалай болды? Дәл қазір төменге пікір қалдырамыз. Одан кейін біздің каналға жазылуды ұмытпаймыз. Сен де киноға түсуді осы балалар сияқты армандасаң, арманыңды кейінге қалдырма. Кастингке қатыс, мына нөмірге жаз. Жарық синема өнер мектебі сіздерді күтеді.